Сәлем қыздар, бүгін мынандай әдемі конфетка жасап үйренетін боламыз. Ол үшін мен королевский барқыт матовый түрін таңдап алдым. 2 валикке мата дайындадым. Мына жерде және де метражный паутинка қажет болады оюдың астына салғанға. Және сәтен матамыз қажет болады. Енді әйнектің үстіне осындай метражный паутинкамызды қойып аламыз, және де оюды дайындайды матамызды оңынан қоямыз. Сөйтіп бетіне мына ликаламызды ортасына қойып шығамыз. Ешқандай инені қадаудың қажеті жоқ. Арнайы выжигательмен кесіп аламыз. Мен қайшып мүлде пайдаланбаймын. Осы выжигательді пайдаланамын. Выжигательді қосқаннан кейін 15 минуттай қызғанын күтеміз. Енді ортасын кертіп, матамен қағазға тигізіп кертіп алдым. Матамен оюымыз қозғалып кетпесін деп. Енді ортасынан бастап шетіне қарай кесіп шығамыз. Выжигательді қиғаш ұстамаймыз, тік ұстап кесеміз. Сол кезде екі матамызды да күйдірмей әдемі кесіледі. Енді қағазға 1 миллиметрдей тигізбей кескеніңіз жақсы. Себебі қағазға мата тисе, матамыз жабысып қалады. Сөйтеді, кейін мына ликаламыз жарамсыз болып қалады. Яғни матадан айырған кезде жыртылып қалуы мүмкін. Осылай қолыңызды әбден үйретіп, икемге келтіріп кесіп алғаныңыз жақсы. Журнальный стол немесе арнайы әйнекті кестіртіп дайындап алсаңыздар болады. Үлкен кафелді жарайды, негізі 60 сантиметрді 60 сантиметрлік кафелдер бар ғой. Яғни оның беті тегіс болса болғаны. Осылай оюымызды кесіп дайындап аламыз. Мата мен паутинка бірге жабысып қалады кескен кезде. Ақырында ептеп оюымызды матадан ажыратамыз. Енді маған валикке сыртқы оюын пайдаланамын. Сол үшін сыртқы бөлігін шеттерін бірдей етіп кесіп аламын. Ол үшін сызғышты пайдаланамыз шетіне. Шетіндегі өлшемі сызғыштың размеріндей алсаңыздар болады. Қазір мен сіздерге көрсетемін. Тағы да екінші жақтарын кескен кезде мінеки сызғыштың енімен бірдей келіп тұр. Екінші бөліктерін және үшінші, төртінші бөліктерінің барлығын осылай сызғышпен өлшеп кесіп аламыз. Темір сызғышты пайдаланғандарыңыз жақсы, ағаш сызғыш ыстықта күйіп кетеді. Пластмасс дегендерді пайдалануға болмайды. Мен енді ішкі бөлігін жастықшаға немесе көрпешеге пайдаланамын. Яғни бізде ешқандай қалдық қалмайды. Мынандай кесілмей қалған жерлерін қайшымен ақырындап кесіп жібергеніміз жақсы. Себебі жұлып
алсақ жалбырап немесе матамыз созылып кетуі мүмкін. Мінекей бізде ішкі бөлігіні, сыртқы бөлігінің өзінен әдемі бір ою шықты, соны конфеткаға қоятын болсақ өте әдемі шығады. Матаның ортасына қойып мына оюымызды, бетіне марлы қойып пармен үтіктеп шығамыз. Үтіктеген кезде бетінен тек қана ақырындап пар беріп үстінен үтіктейміз. Одан кейін барып ақырындап үйкелесек болады. Яғни сразу үйкеп жіберсеңіздер, мысалға үтікті, ол кезде мынау жабыспай тұрған оюымыз қозғалып кетсе, қисық жабысып қалады. Яғни алған кезде уже жарамсыз болып қалады. Сондықтан кейін жабысқанына көзіңіз жеткен кезде ғана үйкелеп, сәл жабыспай қалған жерлерін жабыстырып жіберуіңізге болады. Мінекей бізде оюымызды жабыстырдық. Енді шеттерін зигзагпен тігіп шығамыз. Осындай регулировкасын түзеп аламыз. Зигзагқа қойдық. Енді шеттерін, негізгі ең бірінші оюдың сыртқы шеттерін тігіп аламын. Сосын кейін барып ішкі оюларын тігемін. Тігісі көк матаға өтіп кетпеуі керек, яғни көк матада көрініп қалмауы керек. Иненің дәл түсетін жері мынау ақ мата тура көк матаға жабысқан жерінен тігіп өтсе әдемі болады. Яғни тіккен кездегі, мынау кестік қой выжигательмен, сол кездегі күйдірілген бөліктерін жіп әдемі жауып шығады. Неге көрдіңіздер ме? Сондай әдемі бір келкі болып шықты. Қалған бөліктерінде осылай тігіп шығамыз. Енді ішкі бөліктерін тігеміз. Ішкі бөліктерін тіккен кезде қолдарыңызды икемдеп, матаны ақырындап қозғау арқылы бұрылыстарын барлығын өздеріңіз икемге келтіресіздер. Яғни қолдарыңызды жаттықтырасыздар. Бұл кезде де мысалға ақ матаға қатты шығып кетпеу керек тігісі. Көк матаға да шығып кетпеу керек. Дәл мынау оюдың тұсынан инеңіз түсу керек қой. Сол кезде әдемі болып шығады. Ал егер ақ матаға өтіп кетсе, мына күйдірілген жердің барлығы кейін қолға батады. Бұрылыстарын ақырындап келістіріп жібересіздер, қиғаштап алып кеп. Неке бұрыштарын қиғаштап, икемдеп келтіреміз. Осылай ішкі бөліктерін тігіп шығамыз. Қатты итермей, қатты тартпай, осындай тігін машинамен икемдеп тос болсаңыздар әдемі шығады. Енді сәл мыжырайып тұрған жерлерін артынан үтіктеп жібереміз пармен. Матаны артынан қойып, сол уақытта түгелдей жазылады. Неге мынау быжырайып қалды, мыжылып қалды деген
болмасын, міндетті түрде арт жағынан үтіктейміз. Осылай екеуін қосып, шетін тігіп, бір тігіспен тігіп аламыз. Сосын кейін барып, екі шетін екі қайтара отырып тігеміз. Сонда біздің конфеткамыздың сыртқы бөлігі дайын болады. Мінекей үтіктеген кезде осылай жазылады. Артқы жағына жіп міндетті түрде бір түстен болу қажет емес. Өзіңіз білсеңіз болады. Қара түстен, басқа түстен тіксеңіз де өз еркіңіз. Екі шеті қосылып тігілді. Енді мына бөліктерін екі қайтара отырып, бір тігіспен тігіп шығамыз. Екінші шетінде осылай қайтарылған бөліктерінің размері бірдей болуы керек. Тіккен кезде қайтарылған бөлігі біреуі 1 сантиметр, біреуі 1,5 сантиметр етіп қойып жүрмеңіздер. Міндетті түрде барлығына ұқыптылықпен қараймыз. Мінекей бізде сыртқы бөлігі дайын болды. Енді ішкі бөлігін дайындаймыз. Ішкі бөлігіне мен сати матаны пайдаланамын. Өз матада пайдалануға болады. Өздеріңіз білесіздер, қыбы маталарды да пайдалана берсеңіздер болады. Енді сырт жағынан 4-5 сантиметрдей артығымен алып жатырмын матаны. Шет жақтарында мынау сәл артықтау ала бергеніңіз дұрыс. Себебі ішкі бөлігі кең бола берсе, еш нәрсе етпейді. Мынандай дөңгелектен екеу қойып аламыз. Ішкі дөңгелектеріне мен размеріне қарамайды екем, қарап көз мөлшермен кесе беремін. Енді екі ортасына мынандай синтепон кіретіндей бөлік қалдырып, екі шетін тігіп алдық, және де мына шеңберімізді тігіп аламыз. Мына жерде шеңбер сәл үлкендеу болып тұр. Қазір кішірейтіп қиып дайындап аламыз да, екі шеттерін тігіп шығамыз. Кесіп кішкене кішірейтіп алдым шеңберді. Осылай екі шетін тігіп аламыз. Екі шетін тігіп болдық. Енді ішіне синтепон толтырамыз. Синтепон, холофайдер, мақта өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сала берсеңіздер болады. Мен қазір синтепон салдым. Мына бөліктерін қолмен тігіп аласыздар. Енді мынандай ұзын бауды дайындап аламыз. Екі шетін байлау үшін.
баудан екеу керек бізге. Енді міне синтепонды ішкі бөлігін қаптап дайындадық. Кигіздік сыртқы қабын. Енді әдемілеп, гүлдеп байлаймыз. Сонда біздің конфеткамыз дайын болады. Мінекей біздің конфеткамыз дайын. Осындай екі конфетка дайындаймын мен.